Ақш елі Шыңжаңдағы ұйғыр және қазақ секілді байырғы этникалық топтардың құқығын өрескел бұзуға қатысы бар деген айыппен Қытайдың үкіметтік құрылымына және екі бірдей шенеулігіне санкция салды. Аталған санкция Шыңжаң өндірістік және құрылыстық корпусына салынды. Ақш қаржы министрлігі бұл кәсіпорынды Қытай коммунистік партиясына бағынатын әскерленген мекеме деп атап, оны өлкедегі ішкі бақылауды күшейтіп, экономикалық дамудың қытайлық нұсқасын енгізуге үлес қосқан деп айыптап отыр. Аталған Ақштың санкциясына сондай-ақ партия қайраткері әрі Шыңжаң өндірістік және құрылыс ғимараты жетекшісі Пен Цзяжуй мен аталған ұйымның бұрынғы саяси комиссары Сун Цзинлун делінді. Санкцияға ілінгендердің Америкадағы барлық мүлкі бұғатталды, ал американдықтарға олармен бизнес жүргізуге қатаң тыйым салынады. Осы күндері Ақш пен Қытай елі бір-біріне қырғиға бақшырай танытып келеді. Ақш елі Қытайды Шыңжаңдағы діні ислам этникалық топтардың құқықтарын өрескел бұзды деп айыптап, қысым көрсету шараларын қабылдай басты. Қытай билігі болса, Шыңжаңдағы миллионнан асам ұйғыр мен қазақ секілді діні ислам этникалық топтардың өкілдерін саяси қайта тәрбиелеу лагеріне қамап, азаптап, тілі мен дәстүрінен бас тартуға мәжбүрлеп жатыр деп айыпталып отыр. Қытай елі болса, бүлк етпестен мұның барлығын жоққа шығарып, айыпты ішкі саясатына араласу деп бағалауда. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.